Баламның атын қайтыс болған бауырымның атын қойсам бола ма? Болады. Ештеңе етпейді. Бәріміздің атымыз қайтыс болған адамдардың аттары ғой. Өгей анам мені зина жасағысы келіп жүр. Не істесем болады? Астағфирулла. Бұл зина жаласы өте жаман. Егер шын мәнінде солай болса, онда Құдай оған инсап берсін, сізге сабырлық берсін, бұл нәрсеге жоламауға тырысыңыз. Егер бұл нәрсеңіз жала болатын болса, адамға зина істеді деп жала жабу, ол өте ауыр күнәлардан. Асыл бөлген адам қалай болады? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде азапталынады деп айтылған. Аллаға деген сенімді жоғалтып алған сияқтымыз, не істесем болады? Аллаға деген сіз сеніміңізді күшейту керек. Ең негізгісі Құдайдың сізге сенімі жоғалмасын. Мәселе сода. Ол сеніміңізді күшейту үшін, демек сіздің қасыңыздағы араласқан, сізге құндылық деп сіз есептеп жүрген нәрселерден өзіңіздің бойыңызды алыстауыңыз керек. Олды жалпы тәрбиелер алдында, қыздан соң ерке ұрсамын арасында. Ұрса берсең, бала жасқаншақ болады. Қорқыта берсең, қорқақ болады. Батылдығы өшеді. Сондықтан ұрсатын кезде ұрсып та алған жақсы. Ұрсу деген сөз қаталдық пен қатыгездікті түсінбейтін адамдар бар. Сондықтан кейбір кезде ұрсудың да қажеті жоқ. Егер бала ұрсуды түсінбесе, онда оны ұрсудың мүлде қажеті жоқ. Түсінетін баланы ұрсу керек, содан қорытынды шығаратын адамды. Зекетті кімге берген дұрыс? Садақа сияқты жақын адамдардан бастау дұрыс па? Солай болады. Зекет парыз болады. Зекетті бөлініп берсеңіз болады. Зекетті берген кезде сіздің жүрегіңізден зекеттеп шығу керек. Алушы адамға зекеттеп білуінің шарт емес. Әкем мен анамды сағындым, жандарына барғым келеді дейді. Егер дүниеден өткен болса, барасыз ертеме кеш па. Бірақ сіз ол кісілерге шын жақсы көргеніңіз сағынғаныңыз емес, шын жақсы көргеніңіз дұғашы болғаныңыз, өміріңізді жақсы бұрғаныңыз жаным. Намазы тез оқимын, не істесем болады? Тез оқығанда бір сөзді екінші сөзге кіргізіп, бір сөзді соңына дейін айтпай, бір сөйлемді соңына дейін жеткізбей, және сол арқылы мағынасы өзгеретін болса, намаз қабыл болмайды. Аға, салафиттер мен ханафиттердің айырмашылығы неде? Салафиттер мен ханафиттердің негізгі айырмашылығы сенім нанымында. Және Аллаға деген сенім көзқарастарымызда. Ең негізгісі, оның қол ұстауы, немесе аяғының тұру, ол кейінгі басқа мазхабтарда да келетін дүниелердің бірі. Ең негізгі проблемасы салафиттердің оның мына жақтағы проблемасы мен мына жүректерінде. Ұлымды әкесімен кездестіргім келеді. Әкесін өмір көрмеген дейді. Шын мәнінде әкені іздеген баланы көрсету керек. Әкеге деген махаббат бұл өшпейтін Құдай жаққан махаббаттардың бірі. Баланың ата-анаға деген махаббаты бұл ең үлкен ұлы махаббаттардың бірі болады. Негізі мынандай түсінік бар. Әкені көрсету дұрыс, егер әкенің өзінде сол балаға деген сенім болса, сезім болса. Егер әке өзі қашса баласынан, көргісі келмесе, онымен араласуды жүрегі қаламаса, яки үйленіп кетіп, әкесі басқа семьясына кедергі болады деп қорықса, ол балаларды екі рет алдына апарып жығудың керегі жоқ. Баланы одан да бетер жасқаншақ қылып, әкесіне деген сырттай махаббатты өшпендікке ауыстырып жібересіз. Және ол арқылы сізді де жек көретін болады. Сонда әкеден мен туылдым, неге әкені дұрыстап таңдамайсың сен деп сізді жек көретін болады. Кейбір әйелдер ажырасып кеткен күйеуін баланың әкесін жамандағысы береді ғой, сен папаң осындай болған, он нас предал, ол жаман деп айта беретіндер бар ғой. Сол әкесін жамандасаң да ол бәрібір сол әкеден туылған. Сол үшін ол оны жек көрмейді, сені жек көреді. Сонда байды дұрыстап таңдамайсың ба деп ертең сол сөзді естисіз. Сондықтан олай айтпаңыз. Жақсылы жаманды үндемеген жақсы болады. Жолды қалай ашуға болады және дұғасы қандай? Ата-анаңыздың дұғасын аласыз.
рет неке қидыру үшін ата-ананың екінші рет шығар, екінші рет неке қидыру үшін ата-ананың разылығы міндетті түрде қажет пе? Ата-ананың ризалығы әр уақытта қажет бізге жандар. Ата-ана қолыңда ұстаған шам, олар риза болса қандай болады саған ғам дейді. Сондықтан ата-ананың ризалық керек. Шариғаттың үкімі бойынша күйеуден ажырасқан, күйеу қайтыс болған адамдарға, әйелдерге ата-ананың ризалығы шарт емес деген үкімдер айтылған. Кейбір имамдардың пікірлерінде бар ол. Біздің ханафиде де кездеседі. Бірақ бұл ата-ананы тыңдама, өз білгенін істе деген сөз емес. Аягөз жамағатынан сізге сәлем дейді. Ва алейкум ассалам рахматулла. 5 адамнан асқан болса неке қиюға бола ма? Неке қиюға болады, бірақ біздің қазақ салтымызда, дәстүрімізде қимаған жақсы. Өгей әкенің алдында жүріп, қатысы болса, қайтыс болса дейді. Қайтыс болса, жаназасын өз әкесімен шығару керек пе, әлде өгеймен шығару керек па дейді. Негізі өз әкесі айтылады. Бірақ проблема болса, мысалы баққан екінші жақ ренжіп, олар недовольство болып, жақтырмайтыны қажет болса, екеуін де айта бересің, проблема жоқ. Мысалы сұлтаннан туылған, Қайрат баққан. Сұлтан мен Қайраттың баласы деп айта бересің, болды. Маңызды емес ол. Вирус кезінде мешітке барған дұрыс па дейді. Дұрыс емес. Елдің бәрін ауыртасың, өзің ауырасың, елдің бәрін ауыртасың, не керегі бар? Намаз бастау үшін ата-ананың ризалығын алу керек па? Алмай оқи берсе болады ма? Айта кетесіз ба? Ата-ананың ризалығы кішкентай сәби бала болсаң, кәмелет жасына толмаған болсаң, ризалығы керек болады. Өйткені сені теріс ағымға, салафилікке, немесе басқа ағымға бұрып жіберетін азаматтар көп. Сондай уағыздар көп бізде. Сол үшін ата-анаң сенің намазыңа қарсы болмайды. Сенің намазыңды тыймайды ата-ана. Сені теріс ағымға түсіп кетті ме деп қорқады. Сондықтан соның басы анық, ашық болу үшін ата-ананың ризалығы керек, жаным. Ассалаумағалейкум ұстаз. Мен таң намазын бастап едім. Бірнеше күн қаза болды. Енді қазасын өтемей таң намазын оқуға бола ма? Кейіншілік өтеп берсем қазасын дейді. Кейіншірек не болатын Құдай біледі ғой. Сіз де білмейсіз, мен де білмеймін, ешкім білмейді ғой келешек өмірді. Сондықтан уақытың бар кезде өтей бер, жаным. Баланың 1,5 жас ақшасы ене алуы дұрыс па дейді. Ене егер сізге жұмсайтын болса, егер сіздің жанұяңызды ойлап, сізді ойлайтын болса, ешқандай мәселе жоқ, сізге беріңіз. Соны бермей, ерегісіп, жауласып, мен өзім туғам, менің баламның ақшасы деп жағаласып, енеңмен жұлысқанда не әбер табасың? Сол ақшаны қайта құрметпен енеңе беріп қойсаң, одан тұрған ештеңке болмайды. Сен кем болмайсың, ол бай болмайды. Бірақ жаңағы ертең сен бермей, мен өзім білем, өзім туғам десең, ол баласына айтса, баласы жынданып сені ұрса, содан кейін бір түкке тұрмайтын, арзымайтын нәрсе үшін семьяң бұзылып жатса, жақсы ма? Сколько раз женщины могут разводиться и ходить замуж? От того, что женщина развелась, ей орден на грудь никто не лепит. Да? Точно так же от того, что она несколько раз развелась и удачно в какой-то следующий раз вышла замуж, за это ее это не похвально. Это не похвальное дело. Но да, жизнь она разная бывает, всякое бывает в жизни. Человек может найти свое счастье во второй раз, третий, в этом проблем нету. Супруга пророка, саллаллаху алейхи, Хадиша, наша правоверная мать, 2 раза была замужем, а она была дважды вдовой, потом вышла за нашего пророка, саллаллаху алейхи, в этом проблем нету. Но в любом случае, как таково, есть такое понятие, да, поговорка, можно сказать, дерево растет на одном месте. Вот это спокойствие, вот эта идиллия, гармония в семье, она должна царить. И нельзя, не надо, знаете, вот из чего-то делать большую проблему. Поэтому стараться надо сохранить семью. Түсімде домбыра тарттым дейді, не болады дейді. Кішкене сөз азайту керек. Вы уверены обо всем, о чем говорите? Не боитесь, что вы человек и тоже ошибочно рассуждаете? И часто смешиваете религию и национальность? Да, я ошибаюсь. Я признаю, что у меня есть ошибки.
ошибаясь, исправляясь, я делаю наставления, опираясь тоже на своих учителей, на книги, на мнение человека. Это во-первых. Во-вторых, религия и национальность – это одно и то же. Наши традиции, наши казахские обычаи, которые идут из поколения в поколение, они никогда не противоречили друг другу. Те люди, которые безграмотные, рассуждая, что религия отдельная, традиция отдельно, тем самым сея раздор между религией и между людьми, сеет хаос и сеет недопонимание ислама, тем самым отворачивая людей от истинной веры. Но само по себе, из поколения в поколение, я понимаю, сейчас вы строчите мне, не надо строчить, вот выслушайте до конца эту мысль. Поэтому наши традиции казахские, которые из поколения в поколение передавались, они защищали, они поддерживали друг друга. Они никогда не отдаляли нас, наши традиции, от нашей миролюбивой религии. Точно так же религия не отделяет нас от наших испокон идущих обычаев и традиций. Понятно? Поэтому, услышав 2-3 проповеди иностранных, заграничных, в кавычках, ученых, вы можете заблуждаться, ошибаться. Поэтому все наши слова, которые мы говорим, и наше духовное управление Мусульман Казахстана, коей частью я и сам являюсь, поэтому не надо здесь выставлять наш народ и наши национальные традиции и обычаи, которые привиты в нашу жизнь, сопоставлять и противопоставлять друг другу. Менің әкем кішкентай кезімде о дүниелік болды. Екінші әкем бар. Одан бауырларым бір. Енді Алла қаласа жұмаққа барып жатсам, мамам қайсы әкемізбен болады екен деген сұрақ бар дейді. Сен о жағын уайымдама. Әйелдер де уайымдамаңыздар. Үш күйеуге шығып мен болар екем деген уайымдамас. Сол жәннетке баруды уайымда. Кейбір адам сұрайды да, ана өткенде бір бала орысша жазыпты. А какого цвета волосы у Гурии в раю? Если я скажу, какого цвета, если мы в этот рай не попадешь, какая разница? Какой смысл от того, что ты будешь знать, прическа там будет кария, либо длинноволосая, либо блондинка, либо брюнетка, какая разница? Поэтому суть не в этом. А самое лучшее, надо стараться попасть туда. Это самое главное. Сол сияқты әкеңіздің, анаңыздың, яғни қай ерімен болатыны маңызды емес. Маңыздысы сол жәннетке баруы маңызды жан. Соған әрекет жасайық. Ja? Немерем үйде жалғыз болсам, папамның голосын слышу дейді. Құран оқып ислам дінінде медициналық жұмыс істеуге бола ма дейді. Болады әлбетте. Медициналық жұмыс істеген сауап та болады. Халықты біреу емдеу керек. Сол үшін балаларды оқытыңыздар, қыздарды оқытыңыздар, ғылым қылсын, білім қылсын, медицинаның шыңына көтерілсін. Біз сол медициналық оқыған ата-бабаларымызбен мақтанбаймыз ба? Абу Али ибн Сина, медицина деген сөзі ибн Синадан шықпай ма? Сондықтан біздің аталарымыздың еңбегі емес бұл. Сондықтан сол жол неге қумаймыз? Әлбетте оқу керек. Мақырге машина сұраған дұрыс па, қалай ойлайсыз дейді. Дұрыс емес оның бәрі. Мақыр дегенді қазір көтеріп жібердік біз соңғы уақытта. Ата-бабамыз өмір бойы мақырды қалың малмен, басқа да сыйлықтармен орын жауып келген. Қазір шариғатты білмей, 4 шетелдің уағызын тыңдап алып, немесе біреудің айтқан далбырағын тыңдап, менің хаққым, ананың хаққы деп. Сенің хаққың, сен жаудың қолына кетіп бара жатқан жоқсың. Сен мен ажырасып кетсем дегенді ойламай-ақ қой. Мен семья болсам дегенді ойла. Мақыр деген ажырасып кетсем, қалың малды сен берсең тартып аласың. Мына мебель менікі, шкаф менікі, газовый плита менікі деп.
итак сенікі ол. Сені ол асырамайды ғой. Сені Алла тағала қасыңдағы жарыңмен бақытты өмір асырайды. Сондықтан жан мақырғаны сұрады, мынаны сұрады деп семьяны бұзып, ислам ең негізгісі, исламда теріс көрсетіп жатсыздар сіздер. Жаман сипатта беріп жатсыздар. Міне мұсылмандардың аңдығаны дүние, шариғатты білмей, дін білмей аңдығаны мәһір деген сияқты сіздерге жемтік болып жатсыздар. Сондықтан бұндай нәрседен шығу керек. Соған мақырын сұрағанша неге бақытымды сұрамайсың? Сол қолмен тамақ жемеу жайлы айтып кетіңізші, тарихын заңдарын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оң қолмен жеуді, оң қолды қолдануды бізге сүндет деп бекітіп берген. Мұсылман адам оң жағымен жасайды барлық нәрсені. Бұл медицинада да пайдалы. Денсаулыққа пайдалы нәрсе. Бірақ енді парыз деген сөз емес бұл. Бұл намаз оқымаған сияқты бір намаз оқымай қойған сияқты күнә емес, солақай болу. Бірақ адамның денсаулығына пайдалы жері көп. Тақияны Құран оқығандар ғана кие ме дейді? Жоқ. Тақияны біздің қазақтың ұлттық салттық дәстүрлік бас киіміміз. Ата-анамызға ырымдап, ақтық алып қою дегенді түсіндіріп беріңізші. Ата-анаңызға ырымдап, ақтық алудың, жер қазып қоюдың, қабір тұрғызудың, памятник көтерудің біреуінде керек жоқ. Өлген адам ешқайсы жер бетінде қалмайды, бәрі жердің астына жерленеді. Ең дұрысы ата-анаңызға дұға жасаңыздар, ырымдап дұға жасаңыздар. Неге әкеңнің, шешеңнің өлімін күтесің? Жоқ жерленбей қала ма, жоқ кебін жетпей қала ма деп ойлайсыз ба? Ол баяғыда болған, ол баяғыда мата жоқ кезде дефицит болып қалса, мынау не істеп жатыр деп дайындалмай ма деген сияқты нәрседе болған. Қазір ондай қиыншылық заман емес, Құдайға шүкір. Сондықтан ақтық ойлағанша сол қыздыңыздың, ата-анаңыздың ақтық сенімін орында ақтаңыздар. Ақтық деймін, ақтаңыздар. Сіздерге өлгенше қызмет жасады. Сізде Құранда аятта айтқандай, тух деп айтпа, тух қашан өледі деп күтіп отырма. Матаның бір тиынға керек жоқ. Матаның табылмаса, қазақ мата алып береміз бәріміз. Любой мешітке барып айтсаң, маған әкем жерлей алмай жатырмын, шешем жерлей мата бер десең, бәріміз мата тауып береміз жаным. Сондықтан мата алудың керегі жоқ. Ол дәуір өтті. 40 жылдықты тойлаған дұрыс па? 30 жыл бойы тойладық, мүйіз шыққан жоқ. 30 жыл, 20 жыл, 50 жыл, 70 жыл несіне қуанасың? Өмірдің басы бала, ортасы адам, қартайып күшің кетті шамаң, мақтаған 40, 50, 60, 70, 80-ге келген мақтаған өмірің осы болса, 4 ауыз бөліңмен болды, тәмам дейді. Сондықтан бір тиынға керек жоқ тойда. Тойдан мүйіз шығатын болды ғой. Сондықтан сол тойға кеткен шығынды ақшаң тесіп, құтырып бара жатсаң, жағдайы жоқ. Көше сыпыруға денсаулығы жоқ. Шетелге балаларын емдетуге жағдай жоқ. Қазақтың, мұсылманның балаларына жәрдем жасасаң, міне, 40-тың Құдай саған 40 жасын тағы қосып береді бұйырса. Сөйтшен. Бір ұстаз намаз оқымасаң салауат айтудың пайдасы жоқ дейді, не айтасыз? Енді ол шариғи фиқи үкіммен айтқан үкім дұрыс нәрсе, ол бар нәрсе. Бірақ сол салауат арқылы намазға келу үміті бар да адамдардың. Мысалы, бұлай айтсақ болады ғой, егер намаз оқымасаң, онда садақа берудің де қабыл болмайды онда. Онда солай айту керек, олай болатын болса. Жоқ, олай емес. Сондықтан сол арқылы да келеді. Тақия киіп те, мысалы біреу айтады, мен ұзын көйлек кисем дейді. Бірақ намаз оқымасам, ұзын көйлектің пайдасы бар ма? Конечно, пайдасы бар. Неге пайдасы жоқ? Орамал тақса, онда орамал тақпай қойын, ақыры намаз оқымасаң, елдің бәрі жалаңаш жүре бермей ма? Джунглидегідей. Жоқ, ондай болмайды ғой. Сол сияқты оны бүйтіп салыстырып, мал түрде айту керек. Сәху жайлы айтып беріңізші өтініш, және оны жасағанда не оқылады? Сәху деген қателесу деген сөз. Адам намазда қателессе 3 себебі бар. Парыз кешіксе, уәжіп кешіксе, және уәжіп қалса, 3 себеппенен сәжде сәху жасалады. Сәху сәждесі жаңылысу деген сөз. 3 себептің біреуімен жасайсыз, намазды оқып бітесіз, екі жағыңызға сәлем бересіз, жалғыз оқыған кезде сөйтесіз да, тағы да 2 рет сәжде жасайсыз, ат-тахият салауат дұғасымен қайта оқисыз да, қайтадан сәлем беріп намаздан шығасыз. Қалыңыз қалай? Азан шақырып ат қойдырмасақ не болады? Қойдыру керек пе? Қойдырған жақсы, егер бала өсіп кеткен болса қажет жоқ. Баланы тәрбиелеу маңыздырақ. Бауырыма басқамын, туған күні желтоқсан айы, документ бойынша ақпан айы қалай тойлағанымыз дұрыс, ақыл айтыңызшы дейді. Туған күн тойлаймыз ба дегенде, туған күні пайғамбар тойлаған, ол кісі ораза ұстаған.
сізбен бізге туған күн тойлаудың жақсы ережесін сол кісі қойып берген. Понедельник туылған екен ол кісі, содан сұрап дейді әйелі, не үшін понедельник күні ораза ұстайсың десе, мен туылғам депті, ден рождением депті. Сол сияқты сен де ден рождениеңде ораза ұста. Артқа қара, бір жыл өмір өтіп кетті. 40-та едің, 41-ге келдің. 30-да едің, 31-ге келдің. Не істедің? Бір күнді қайта аламасын дейді шариғатта. Мысалы, кешегі күн ол басқа болу керек. Бүгін бір жақсылық жасау керексің, бір өзгеріс болу керек. Егер бір күннен бір күн разницасы болмаса дейді, онда адам ұтылып қалған адам дейді. Ал енді бір күн емес, бір жыл өтіп кетті сенде. Бір жылда не істедің деген сұрақ қой өзіңе. Өзгеріс бар ма, жоқ па? Жоқ, конечно. Онда өзгерейін болмаса. Мен ораза ұстаған жоқпын, мойнымда қанша қарыз бар, қанша күнә бар. Давай өзгерейін деп, соны өзгертсең, сол қайырлы болады. Сол ден рождение болады. Түсініксіз қорқынышты түстерді жорыту қаншалықты дұрыс? Дұрыс жорытқан кезде дұрыс жөн білетін адамға жорыту керек. Жақында өлесің десе, өліп қалуда қаупі бар. Менің намазхан ағайындарымыз, әйелдер де ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату деп сәлемдеседі. Сол қаншалықты дұрыс? Бұрын ата-бабаларымыз олай сәлемдеспеген ғой дейді. Сіз сол ата-бабаларыңыз заманда өмір сүрдіңіз ба? Жоқ. Ата-бабамыздан бері қарай Құранның Алла ұлықтаған сәлемі ассаламу алейкум. Ол да сізге жақсылық тілеп жатыр ғой. Мысалы қараш, егер саған доброе утро десе жындансаң болады. Здравствуйте десе жындансаң болады. Саған ассаламу алейкум деп тілек айтып жатыр. Сен сол тілектен қашып жатсың да. Омар Хайямның бір сөзі бар. Бір Алла рахымымен нұрын жауар дейді. Жаңбыр туралы айтылған. Адамдар су болам деп одан қашар дейді. Сол жауынның бір тамшысы аузыма тисе екен деп, дәрияда балықтар аузын ашар дейді. Сіз тірі түгіл, өлген адамдар сәлем күтіп тұрады. Ассаламу алейкум деп маған сәлем берсе екен осы аруақтар, ана тірілер деп сәлеміңді алады. Ахлал қабури, ахлал дияри деп соларға қабір беріледі. Қабірдегілерге сәлем беріледі. Сондықтан сәлем берсе, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракату деп айт. Содан кейін ары қарай амансың ба, саламатсың ба, армысың деген сөзді айта бер. Сәлеметсіз бе, үйіміздің берекеті кетті, байдың 3 жыл болды дейді. Басқа қатынмен жүріп, соны еркелетіп жүрген, арамызда 5 бала бар, үлкеніміз қыз бала 18-де дейді. Ай. Осындай дүниелерді естігенде білмеймін енді. Не айтарым таппайсың да сөзді. Бүкіл мынау намазхандар кейде осы Ринат Зайтовтың айтқаны дұрыс болып кете ме деп кейде ойлап қалам. Ақмақтық ол кісінікі. Өзі 4-5 баладан кейін өзі сенім, махаббат. Өзі не керек, балаларды өсіру керек. Балалардың алды 18-ге келсе, олар ертең ұзатылады. Мені еститін шығар, жазып алып атқандар көп қой. Балалары ержетіп, өздері қатын алып, өздері күйеуге тиетін кезде, ләйліп сезімдері оянып жүргендер, кішкене сезімдеріңізді жинай тұрыңыздар қалталарыңызға. Елдің алдында абыройларыңызды төкпей, бала шағаларды ұзатып, жақсы әке болып, сыйлы, қадірлі, ақсақал болуды сіздерге Алла нәсіп етсін. Қатын көбейтіп, бала көбейтетін қазақ байса қатын алады деп бір ақымақтық іс болды. Сондықтан әр нәрсе жөнімен болу керек. Үйді тазалап тұру керек пе? Дұрысы қандай адам ба тазалатқан дұрыс дейді. Үйді тазалау деген сөз бірінші таза ұстау керек. Тазалау дегенді көп адамдар анандай не деп түсінеді дегенде. Не деп түсінеді дегенде, колдовать ету дейді.